Армысыздар, Қытай консулагерінен босап шыққан қазақтар Америкадан келген тілшіге құпия түрде сұхбат бере аласыздар. Бүгіннің өзінде үш адам келіп, Қытай консулагерінде көрген қорлықтарын, ол жерде көрген сұмдықтарын Американың тілшісіне құпия түрде беруге, аты жөнін жасыруға келісті, тілші де келісіп отыр. Сондықтан құрметті көпшілік, Қытайдың консулагер түрмесінде неше түрлі қорлық көріп, туыс туғаннан айырылып, неше түрлі адамның аузы бармайтын сұмдықтарды басынан кешірген қазақтар, сіздер атажұрт еріктілерінің Алматыдағы офисіне келіп, жұмаға дейін, яғни 2020 жылдың 6 қаңтарынан бастап, ары қарайғы жұма күніне дейін 4 күн, яғни 2020 жылдың 9 қаңтарына дейін келіп, куәліктен өте аласыздар. Аты жөндеріңіз жасырылады, дауыстарыңыз жасырылады, кім екендіктеріңіз жасырын сақтайды, сөйтіп, бірақ ол кісілер Қытай консулагерінің шындығын білмекші. Сондықтан атажұрт еріктілеріне келіңіздер. Ал осыған дейін консулагерде бөл Қытайдың қорлығын көргендер атажұрт еріктілеріне ашық арыз берулеріңізге де болады. Американың тілшісіне құпия түрде барлық шындықты жеткізулеріңізге болады. Бұның барлығы адамзат қауымдастығына консулагердің сұмдықтарын әшкерлеп, сол жердегі туыстарымызды құтқаруға өте пайдалы. Ояныңыздар, қазақтар. Атажұрт еріктілерінің Алматыдағы офисі Көкбазардың арты, Мақатаев көшесі 47, партнер бизнес орталығы 321. Құрметпен Серікжан Біләшұлы, Атажұрт еріктілерінің еденін жуушы.